Бес қала дейміз. Сіз hiç қызығып көрдіңіз бе? Қарақалпақстандағы бес қалаға қайсы районлар кіреді? Бірінші, Шарахан қаласы, әзіргі Төрткүл районы. Бұл қала 19 ғасыр ақырына келіп қала болып қалыптасқан. Төрткүл ауыл қожалықтың жүрегі. Төрткүл бұл Апуайы район емес, Дария менен жасап кетқан тарих десек те болады. Екінші, Шаббас қаласы, әзіргі Бируни районы. Ұлы бабамыз Абу Райхан Бируни атына қойылған бұл район 1927 жыл 3 июль күні район болып түзілген. Бируни тек қана аймақ емес, бәлкім ақыллы, сабырлы һәм ашық кеуілі инсанлар жұрты деп айтады. Үшінші, Шахтемір қаласы, әзіргі Шымбай районы. Шымбайды бәзі біреулер тірі тарих деп айтады. Шымбай Қарақалпақ халық қосықлары, дәсталлары, үріп әдет дәстүрлері рауажланған ел. Географиялық картада кішкене көрінгеніменен тарихқа, мәдениетқа үлкен із қалдырған жер. Төртінші, Қожалар елі, әзіргі Қожелі районы. Қожелі Қарақалпақстан тарихының гілті десек те болады. Назылымхан Сұлу 1000 жылдық тарих сыры. Орта Азиядағы ең ескі зияратханалардың бірі есапланады. Назылымхан Сұлу тек қана қойымшылық емес, бұл рухи һәм мәдениет орталығы. Бесінші, Қоңырат қаласы, әзіргі Қоңырат районы. Бұрынғы аты железнодорожный, Қоңырат алдын рус тілінде осылай аталған. Себебі темір жол арқылы керекті сауда һәм транспорт жөнелісі болған. Қоңырат атамасы тарихта Қоңырат қауымынан келіп шыққан. Қоңырат атрапында елі үйренілмеген археологик қазылмалар бар. Ал сіз бес қала хақында және қандай фактілерді білесіз? Комментарияға жазып кетің. Айтпақшы, видео түсініксіз болса, басынан көріп шығамыз.